мамандықтармен танысамыз, иә? Онда танысқанбыз, қандай мамандықпен таныстық? Иә? Аспазшы не істейді? Не істейді? Аяғы не істейді? Тамақ пісіреді. Тігінші не істейді? Киім тігеді, иә? Сосын тағы да шаштаран? Шаш бояйды, киеді, иә? Ал енді бала, соның ішінде бүгін біздер кіммен танысамыз? Бұл кім? Бұл кім? Тігінші. Бұл кім? Тігінші. Тігіншінің құралдарыменен және басқа мамандықтар аралас. Біздер балар бұның ішіндегі балар біздер тігіншінің заттарын жан-жаққа орналастырып, ал тігінші қолданбайтын құралдарды оны бір жерге осы жерге жинаймыз. Қалған үшеуі құралдар болады. Түсіндіңдер ме? Тігінші құралдары, иә? Ал мен алдарынан қоямын, бөліп бөліп, иә? Осының ішінде тігіншінің құралдарын қоямыз, және тігінші еместің құралдарын бір жерге жинаймыз. Тігіншінің құралдары, тігінші еместің құралдары мында, тігіншінің құралдары жан жаққа қоямыз. Тігіншінікі болмаса мында қоямыз. Тігіншінің құралына қолындағы жоқ, шаштаразды мында қоямыз. Мында қоямыз. Мына кімдікі? Мына кімдікі балдар? Мына кімдікі? Дәрігердікі мында қоямыз ол. Ол кімдікі? Мына кімдікі? Қайшы? Қайшынан не қабаса? Апайна қояйын біз қояйын. Мына жаққа қоя берді. Анда қой. Мына кімдікі? Манекен. Ол тігіншінікі бала. Көшесі бұны қой мен араға қой. Балар, біздер кімдерді орналастырды? Балар, мына жерде бұл тігіншіге қатысы жоқ екен, себебі бұл құрылысшынікі, дәрігерлікі, шаштараздікі, аспаздікі, ал мына жақтағының бәрі кімдердікі? Кімдікі? Тігінші. Тігіншіні біздер тігін адам кім деп айтамыз? Қандай мамандық дейміз? Тігінші дейді екенбіз. Түсіндіңдер ме? Ал дәрі беретін адамды кім деп айтамыз? Дәрігер. Ал шашымызды жөндейтін, реттейтін адамды кім деп айтамыз? Шаштараз. Кім деп айтамыз? Ас пісіретін адамды кім деп айтамыз? Аспазшы. Ас пісіретін адамды кім деп айтамыз? Жанады кім деп айтамыз? Аспазшы деп айтамыз. Киім тігетін адамды кім деп айтамыз? Жоқ. Қайшымен жұмыс жасайтын? Мата киетін адамды кім деп айтамыз? Кім деп айтамыз? Жоқ. Тігінші деп айтамыз, ұнады ма? Маған қара. Ұнады ма? Ұнады ма? Кіммен таныстық? Соның ішінде кімнің құралдарын таптық біздер? Тігінші не істейді? Не істейді? Айша, тігінші не істейді? Киім тігеді. Бұл құралдардың бәрі кім үшін керексіздер? Тігіншіге. Ал мыналар тігіншіге керек па? Жоқ, маған қара. Олар тігіншіге керек емес екен. Керек па? Табелесті алып керек па? Керек емес. Ол басқа мамандықтардың құралдары. Ал бұлардың бәрі кімдікі? Тігіншінікі. Ұнады ма? Ал енді бір-бірлеп айтайықшы, бұл не? Бұл не? Замок. Бұл тігінші қолданады, ал бұл не? Терлеуіш. Ал бұл не? Қарамаға жанады дейді. Машинка. Не дейді машинка? Машинка. Ал бұл не? Манекен. Бұны бала киімді өтеп тігу үшін бұна тігінші қолданады екен, Бұл не? Кім қолданады? Тігінші қолданады. Бұл не?